Ушу симуляциясын көрсетсе болады. Жалпы процесс былай жүреді. Теориялық білем, білем, симуляция және де практикалық негізде өздерінің жасалған модельдерін іске қосу. Әрине, қауіпсіздік ережесін сақтай отыра. Осылайша балалар болашақ мамандықтарымен танысып, алғашқы инженерлік қадамдарын жасайды. Жақсы. Осы күнге ие болу деген үлкен үлкен мәселе. Мемлекетіміз сондықтан баршаңызға табыс тілеймін. Әрқашан бақытты болыңдар. Рахмет.